Трансшекаралық маңызға ие Қиғаш өзенінің бітелген сағалары суға толатын болды. Қазір арнасы тарылып, табаны таязданған тармақтарда тереңдету жұмыстары басталды. Халық үшін аса маңызды жоба сәтті жүзеге асса, балық шаруашылығы дамып, тіршілік нәріне мұқтаж тұрғындар ағынды судың игілігін көрер еді. Тілшіміз Жандос Темірғалидің бейнематериалы. Еліміз үшін аса маңызды Қиғаш пен Шора өзендерінің тармақтары 40 жылдан бері тазартылмаған. Теңізге апаратын су жолындағы проблема әсіресе балықшылардың жұмысына қолбайлау. Таяз суда кемелер қайраңдап қалады, қатынас үзіледі, балық миграциясы да бұзылады. Қазір балық шаруашылығына қиындық болып тұр. Мына жүріп тұруға да жолдың бойы каналдар тайыздап кеткен бәрі. Сібір батыс жағынан соққанда жел біз үшін өте ауыр болады. Себебі судың бәрі теңізге құйылып кетеді де, су совсем тайыздап қалады. Көп жерлер қара жер болып қалады. Қазір маңызды 9 канал қазылып жатыр. 4 километр өзен арнасы тереңдетілді. 4 учаскеде бас аяғы 13 техника мен 20 шақты адам жұмыс істеп жатыр. Келесі жылы тағы 20 құрылға келінеді. Су түбін қазатын 2 кеме тәулігіне шамамен 4000 текше метр лай шығарады. Все зависит от грунта. Жұмыс күрделі, қате жасалған қимыл техниканы құртуы мүмкін. Кейде су түбінде қатты жерлер болады. Сол кезде қиналып қаламыз. Барынша кестеден кешікпеуге тырысамыз. Алдағы 3 жылда 99 километр өзен тармағы тереңдетілуі тиіс. Оған 14 миллиард теңгенің шамасында қаржы қаралған. Соның биыл 1,5 миллиарды игерілуі тиіс. Қазір біз шекаралық аумақта орналасқан Сафон ауылының маңындағы Қиғаш өзенінің арнасында тұрмыз. Бұл жердегі өзеннің тереңдігі бұрын 1 метр болса, қазір мына түп тереңдету жұмыстарынан кейін 3 метрге дейін тереңдетті. Егер жоба сәтті жүзеге асса, он ауыл ағынды судың игілігін көреді. Өзен арналары балыққа толады. Сөйтіп 6 кооперативтің тасы өрге домалайды. Себебі аудандағы 7 шаруашылықтың бәрі су жолына тәуелді. Яғни кемелер теңізге кедергісіз қатынап, бұрынғыдай қайраңда қалмайды. Әрі 5 су тазарту станциясында жүктеме азаяды. Барлық сағадағы сулар төмен түсіп кетіп жатыр. Кейбір ауыл ішкі аралығындағы суларда кеуіп қалып жатыр. Бұл осы жоба іске асса, су тартылған құбырлар суландырылады, ағыс сумен қамтамасыз етіледі халыққа. После того, как все это работа закончится. Бұл жұмыстар аяқталғаннан кейін қоршаған ортаға зиян тигізетін факторлар болмайды. Мына үйілген топырақ тегістеліп, рекультивация жасалады. Экосистеме никакой нету. Қазір жайық өзенінің 4 тармағы тереңдетіліп жатыр. Аршылуы тиіс су жолының 56 километріндегі жұмыс келер жылы аяқталады. Ал Қиғаштағы жұмыстың 30 шақырымы биыл тапсырылады. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Атырау телеарнасы, Құрманғазы ауданынан.